Амансыздар ма, кымбатты телекөрермен, Ақтөбе арнасының тікелей эфирінде желіде жүзіш бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Айбану Байна және шығармашылық техникалық тобы жұма. Бүгін желіде жүзіш бағдарламасында қандай тақырып қозғайды екен деп күтіп отырған экран алдындағы көрермендерімізге айтарымыз, бүгін біз адам ағзасының зертханасы деген сипатқа ие болған бауыр аурулары туралы айтамыз. Ендеше студиямыздың қонағымен танысып болыңыздар. Орынбаева Меруерт Алтынбайқызы, жоғары санатты ультрадыбыстық зерттеу дәрігері. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Рахмет. Көргенімізге бізде өте қуаныштымыз. Қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. 22-11-55 байланыс нөмірі сіздер үшін қызмет етеді. Қаламыздың коды 7132 және экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің қояр сауалдарыңыз болса, жолдай берсеңіздер болады. Аудио немесе хат түрінде де жазсаңыздар болады. Міндетті түрде оқимыз. Ендеше мына бауырды Қытай медицинасында екі жүрек деп те атайды. Бауырдың қызметіне тоқталсаңыз, енді бауыр ауруларының негізгі белгілері қандай? Осыдан бастайықшы әңгімемізді. Макетте де бар, көрсетіп түсіндіре берсеңіз. Бауыр негізі біздің оң жақ қабырға астымызда орналасқан орган, паренхиматозды орган дейміз, яғни ол екі бөліктен құралады. Алып көрсете беріңіз. Ол негізгі оң бөлігі және сол бөлігі. Сол бөлігі кішкене кішілеу болады да, үлкен бөлігі оң бөлігі болып саналады. Және ол бірнеше секторларға, бірнеше сегменттерге бөлінеді. Сосын бөліктерге бөлінеді. Жалпы бірінші атқаратын қызметі бауырдың ол фильтр қызметін атқарады, яғни сүзгі қызметі дейміз. Сүзгі қызметі деген сөз ол біздің ішек асқазан ішек жолдарымыздағы улы заттар, яғни токсиндерді өзінің бойына сіңіріп, қан арқылы сіңіріп, соны жаңағы зарарсыздандырып, қайтадан қанға зарарсызданған күйінде бөліп отырады. Екінші қызметі бұл зат алмасу қызметі, яғни организмге жаңағы тамақпен түскен әртүрлі заттар, мысалы май болсын, амин қышқылдары болсын, барлық жаңағы өнімдердің бәріне алмасуына қатысады. Екінші бұл қанның құрамындағы жаңағы пайдалы нәрселерді алып депо қызметінде атқарады, яғни сол бауырдың ішінде мысалы қанның құрамындағы заттар жиналып сол жерде мысалы организмге қандай да бір органға керек жағдайда соны бөліп отырады, сондай қызметі болады. Және оның в основном атқаратын қызметтері осы. Метаболикалық деген жаңа айттым, яғни зат алмасу қызметі болып табылады. Түсінікті. Және де біздің әріптесі суреттерді де жіберсек, соған қарап мінекей бауырдың негізгі атқаратын қызметі негізгі сүзгіміз деп қалдық. Және де мына адам ағзасындағы ең бір зертханасы деген атқа да сипатқа ие деп жатырмыз. Енді мына Қытай медицинасында екі жүрек деп те атайды. Екі жүрек деп айтқан енді ол кішкене Қытай медицинасында айтатын болар, енді бізде олай көп атамайды. Біз в основном депо қызметін атқаратындықтан, депо қызметі болғандықтан жана, яғни қан дүзілу қызметі осы бауырда өтетін болғандықтан соған байланысты айтылған болар. Және жаңа тағы да атап өткен жоқпын, бауырдың негізгі ішкі структурасын 80% бөлігін бауыр клеткалары, яғни гепатоциты дейміз, гепатоциттер құрайды. Сол гепатоциттер бізде жаңағы бауырдың ішкі жағында кішкентай как ложа желчного пузыря дейміз, мысалы кішкентай ойық болады. Сол ойықта өт орналасқан, сол өтке жаңа бауыр клеткалары өт өндіріп тұрады. Көп жағдайда біздер ойлап жатамыз, мысалы өттің ішінде пайда болады деп. Өттің қабырғаларында да өт өндіріледі, бірақ ең бірінші жаңағы өт пайда болатын жер ол бауыр. Бауыр клеткалары өтті өндіріп, одан кейін өт жолдары арқылы өтте жиналады. Өт в основном жаңағы жиналған пайда болған өттің жиналатын жері болып табылады. То есть өт
қабы, өт жолдары және бауыр, ол бірмен бірі барлығы өте тығыз байланыстағы органдар. Келесі суретке ұстырсақ, айта берсең. Енді мне жаңа атау өттім, және бұл жаңағы бауыр тағы да бір қызметі, ол ас қорытуға қатысады, яғни бауырдың ішіндегі өт. Мында өте жақсы көрінген өт қабы, на желчный пузырь дейді. Көрсете берсеңіз болады, я. Қасына бар. Так, мне мынау бауыр жаңағы атау өткен оң жақ бөлігі, және сол жақ бөлігі, оның мына ішкі жағында кішкентай ойық болады, сонда өт қабы орналасқан, өт қабы әрқарай жаңағы өт жолына, яғни қазақша айтқанда өт жолы, сол өт жолына кетеді де, ол әрқарай ұлтабар 12-лі шектейміз, я олмаса қазақша атты ұлтабар 12-перстная кешка соған өтеді. Осы жерде мына асқазаннан келген тамақтың үштен бір бөлігі асқазанда жаңағы ұсақталып, ірі бөлшектері ұсақталады. Сонан кейін қалған тамақтың қалған бөлігі, яғни үштен екі бөлігі, осы ұлтабарға келеді. Ұлтабарға келгеннен кейін мына жаңағы желчный проток өт жолы арқылы өт құйылып отырады. Негізі қалыпты жағдайда өт қабы постоянно, яғни тұрақты түрде бетіп жиырылып, өтті ұлтабарға қарай айдап тұру керек. Не ұлтабар. И осы мына өт жолы арқылы келген өт, келген тамақтың жаңағы бөліктерін ұсақтап, сол жерде ас қорытылады. Сонан кейін барып, тамақтың бөлшектері қорытылғаннан кейін барып, ас ішек, онан кейін тоқ ішек бөліктеріне өтеді. Түсінікті. Суретті ауыстыра берсеңіздер болады. Енді құрылысына негізгі қызмет. Енді өт қабы, жаңа айттым ғой, тұрақты түрде жиырылып тұру керек деп, иә. Өттің ең көп жаңағы белсенді түрде жиырылатын уақыты таңғы уақытқа келеді. Яғни таңғы сағат 6 мен 8-нің аралығында өт қабы өте жақсы жиырылып, өттің ең көп бөлінетін уақыты сол таңғы 6 мен 8-нің аралығына келеді. Сондықтан, мысалы, медицинада қолданылатын жаңағы слепое зондирование деген бар бізде. Слепое зондирование мен өтті айдау процесі, сол емдік жағдайда қолданылады ол әдісті. Сондықтан, сол слепое зондирование именно дәл осы 6 мен 8-дің орталығында, яғни өттің ең белсенді жұмыс жасайтын уақытында жасалынады. Соған сүйеніп, сол уақытта жасалынады. Сонан кейін ол в течение дня дейміз, яғни күні бойы, оның жиырылу қабілеті жайлап-жайлап уже азая бастайды. Сонан кейін барып, кешкі сағат 6-да өт тұрақты күйде жаңағы спящий режим дейміз, ол уже ұйқыға кетеді. Яғни кешкі 6-дан кейін өт қабы ешқандай да жиырылмайды. Сондықтан біз жаңағы қазір әлі де айтатын шығармыз тамақтану принциптарын, өт бауыр ауруларында. Сол жаңағы өттің қалай жиырылу процесіне сүйене отырып, жаңағы диеталарда соған байланысты тағайындалып отырады. Міне жаңағы айтқан, мында әдемірек көрсетілген екен, әне жоғарыда тұрған өт қабы, онан кейін мына төмен қарай түсіп келе жатқан түтікше, ол өт жолы, общий желчный проток тетке, сол барып, мына астында тұрған дуоденум деп жазылтыр, ұлтабар немесе 12-лі ішек дейді, екінші атай 12-лі ішек, сол 12-лі ішекке өт постоянно құйылып тұру керек. Яғни өт бізге ас қорыту үшін қажет. Түсінікті. Қымбатты көремен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатқан, тағы да есеріңізге сала өтейік. 22-11-55 баланс нөмірі сіздер үшін қызмет етеді. Қаламыздың коды 871-32 және экранның төменгі жағындағы WhatsApp нөмірге өздеріңіздің сауалдарыңызды аудио немесе хат түрінде де жолдасаңыздар болады. Бүгін біз тікелей эфирде бауыр ауруларын
белгілері қандай, және де құрылысына, негізгі қызметіне тоқталып жатырмыз, және де әлі де ұсынар құнды ақпараттарымыз көп, арнамыздан алыстамаңыздар, экранға жақын отырыңыздар. Енді мына тамақтану рационына деп қалдық, я? Оған да кейін тақтағы да тоқталатын боламыз. Негізі мына бауыр аурулары неден пайда болады? Енді жаңа айтып өттім ғой, енді ас қорыту жаңа қызметімен тікелей байланысты болғандықтан, әрине дұрыс емес тамақтану. Яғни тамақтанудың дұрыс болмау салдарынан бауыр ауруларының ең бірінші себебі осы болып табылады. Біз көп жағдайда, енді қазақ халқымыз етті жақсы көреміз деген дейді, біз көбінесе ет өнімдерін кешке қолданып жатамыз. Беш бармақ жақсы көреміз, соның бәрін біз кешке жейміз. Сол кезде, жаңа мана айттым ғой да, өт қабы кешкі алтыдан кейін ол жиырылу қабілетінен айырылады, ол жиырылмайды. Сондықтан біз кешке етті, яулмаса басқа да ауыр тамақтарды қолданып, біз екі есе өт қабына және бауырға екі есе күш түсіреміз. Түсінікті. Расымен де, біз түрлі жеңіл салаттарға қарағаннан көрі қонақтыққа көп барамыз, сол уақытта дастарханымызды жайнатып қойғанда өте қатты жақсы көреміз, және де ет тағамдарын асып, етті асып жегенді жақсы көреміз. Дегенмен дәрігердің неге кеңесіне жүгінетін болсақ, аз-аздан дегенмен пайдалануға болады ғой. Мүлдем шектеп қоюға болмайтын шығар. Шынымды айтсам, егер жалпы мысалы дені сау адам болса, аз-аздан мүмкін болар. Бірақ егер бауыр ауруларымен ауыратын адамдар болатын болса, кешкісін мүлде ет өнімдерін қолданбаған дұрыс деп ойлаймын. Алтыдан кейін мүлдем тамақ ішуге, тіпті су ішуге де шектеп жататын жағдайлар болады. Жоқ, су болады. Су болады, шай болады, мысалы, көбінесе қазір соңғы кезде біз травяные шай дейміз, осындай шөп шайларды көп қолдануға кеңес береміз. Қазір жаздың уақыты, мысалы, жеміс жидектер көп, жай ғана жеміс жидектерден, мысалы, шай жасап ішуге болады. Ол кешкі алтыдан кейін тамақ жеуге болмайды деген сөз, тіптен мүлде жеуге болмайды деген сөз емес, шайларды қолдануға болады. Сосын тағы бір ерекшелік жаңа мен бірден айта берейін де. Таңертеңгі уақытта мысалы жаңа мен айттым, өт қабы өте жақсы жиырылады, яғни өт ұлтабарға көп құйылады. Көп мөлшерде құйылатын болғандықтан мысалы бір таңертеңгі уақытта бөлінетін өттің мөлшері 350 миллилитрге дейін құйылады екен. Енді сол 300 миллилитр өт егер асқазан таңертен жаңағы ішінде ештеңе болмаса, адам таңертен жаңағы толыққанды тамақ жемеген болса, ішіне құйылғаннан кейін ол әрине өттің жаңағы ұлтабардың және асқазанның түктеріне әсер етеді. Осыдан гастриттер пайда болады. Дуоденит, гастрит, яғни ұлтабармен асқазанның қабыну процестері осының әсерінен болады. Ал егер таңертен мысалы біз толыққанды тамақ жейтін болсақ, соның ішінде әсіресе белоктарды, май қышқылдарын, яғни майды көп қолданатын болсақ, ол кезде ондай болмайды. Яғни құйылып тұрған өт именно тамақты қорытуға кетеді. Ол асқазанның түктерін білдіруге емес, именно тамақты қорытуға жұмсалады. Сондықтан мен айта кететінім, таңғы асқа міндетті түрде май өнімдерін, яғни сары май, сары май қолдану керек, қаймақтан көрі сары май, өндірілген жаңа өңделген күйдегі сары май. Сонан кейін ет өнімдері, яғни белок, жұмыртқа өнімдері, сондай ауыр тамақтарды жеген дұрыс. Себебі өт көп құйылатын болғандықтан сол тамақтарды әбетке дейін, яғни түске дейінгі асқа дейін қорытуға уақыт жеткілікті болады. Сонан кейін түскі аста әдеттегідей, яғни бірінші сұйық тамақ, сонан кейін екінші ол қою тамақ жеуге болады, ол сіздің талғамыңызға қарай. Ал кешкі алтыдан кейін, алтыда мысалы кешкі асты жеген кезде сіздің жейтін тамағыңыздың мөлшері өзіңіздің жұдырығыңыздан аспау керек. Әр адамның өзінің жұдырығы, мысалы әрі адам болса жұдырығы үлкен болады,
ұсақ адам болса, жұдырығы кішкентай болады. Яғни, әр адамның кешкі жейтін тамағының мөлшері өзінің жұдырығынан аспау керек. Яғни, не қолданамыз дейсіз ол, да? Жаңа сіз айттыңыз, ет жемейміз, ал жақсы, енді не жейміз деп, да? Ол кезде біз кешкі асқа жеңіл қорытылатын тамақтар жеу керекпіз. Яғни, ол кашылар, сорпалар, иә. Сорпа болғанда, яғни, етті пісіріп, оның сорпасын қолдануға болады. Я болмаса, кашылар, любой каша, ботқалар дейміз ғой қазақша, да? Ботқаны кешке жеу керек. Сондай ботқаны именно кешке жеу керек. Ботқаның ішінде барлық ботқалардың бәрін қолдануға болады, бірақ именно манный крупа дейміз ғой, манный каша. Оны қолданбаған жөн. Себебі манный кашының құрамында көмір су көп болғандықтан оның еш пайдасы жоқ. Сонан кейін салаттар қолдануға болады. Салаттар кез келген көкөністен, мысалы, капуста болсын, қияр болсын, помидор болсын, морковь болсын, да, любой көкөністен, бірақ майонезсіз. Яғни, растительное масло дейміз, жаңағы өсімдік майымен өңделген салаттарды қолдануға болады. Я болмаса, қолдан жасалған айран, қолдан ұйытылған. Неге қолдан ұйытылған дейсіз, де? Себебі, жаңағы біздің дүкенде, дүкен сөрелерінде сатылатын айранның құрамында крахмалдар өте көп болады, е? Мөлшерден тыс. Сондықтан ол дүкен айранын кешкі асқа көп қолданбаған дұрыс. Яғни, жаңа атап өттім, бұлардың бәрін қосып қолдану керек деген сөз емес, сол жейтін тамақтарын, жаңа мен атап өткен тамақтарын тек қана біреуі ғана қолдану керек. Яғни, или сорпа, или ботқа, или салат, или айран. Және ұмытпау керек нәрсе ол жаңағы жұдырықтың көлемінде ғана болу керек. Түсінікті. Бізге байланысып жатқан көрермен бар екен, иә? Қосақшы. Тыңдап тұрмыз, сәлематсыз ба? Иә, сәлематсыз ба, тыңдап тұрмыз. Сауалыңыз болсын. Иә, иә, қойыңыз. Жасамағанда дұрыс жасамай тұр, иә? Иә, дұрыс жасамай тұр. Соған қандай тамақтар ішу керек? Оларды ішуге. Сұйықтық көп болады ма? Түсінікті. Жаңа ғана мінекей айтып жатырмыз, иә? Теледидардың дауысын қаттыра қосып қойсаңыздар болады. Өте орынды сұрақ, өттің жұмысы жасамай тұр дейді. Мінекей, тағы да сауалыңыз бар ма? Түсінікті болды, иә? Қандай тағамдар тұтынған дұрыс дейді? Неге сорпа, немесе жұдырықтай ғана болу керек деп жатырмыз? Енді жаңа тамақтанудың жалпы принципін мен айттым ғой, иә? Енді жаңа өттің қоюлануы туралы жаңа апайдың айтуы бойынша өт дұрыс жүрмей тұр дейді, өт қоюланады дейді. Яғни өт уақытында жаңағы дұрыс жиырылмаса, сонан кейін ол тұрақты күйде ұлтабарға дұрыс құйылмаса, бір жерде тұрған өт ол қоюлана береді. Қоюланып, мысалы, нормальный жағдайда, қалыпты жағдайда өт егер су сияқты болу керек болса, су сияқты өте сұйық болу керек. Ол кезде қоюланған кезде ол кесел сияқты, яумаса желе сияқты дейміз. Яғни қоюланып, ол сұйықтық сияқты жүру қабілетін жоғалтады. Сондықтан бұл жерде енді тамақтану принципі жаңағыдай, дәл жаңағыдай. Мен қалай айттым, дәл солай тамақтана береді. Суды әрине көп ішу керек, әрине. Себебі мына өттің қоюлануы көп жағдайда іш қату процестерін үдетеді. Яғни өт дұрыс құйылмады, тамақ дұрыс қорытылмады, жартылай қорытылған тамақ бөліктері, яғни бөлшектері ішекке, тоқ ішекке барады да, тоқ ішекте ашу процесін тудырады. Ашу процесі, кезгелген ашу процесі, ол жаңағы ауа көпіршіктерін пайда болуын тудырады. Яғни, шекте ауа көпіршіктері шектен тыс жиналып, осыдан іштің кебуі, іштің қатуы, іштің керілуі, жаңағы іштің қорылдауы, шорылдауы, ауаның жиналуы, сияқты сонан кейін тілдің бетін ақ жамылғымен қапталуы,
чувство дискомфорта дейміз, яғни іште жаңағы дискомфорт болуы, соның бәрі осы өттің қойулану салдарынан, яғни өт дұрыс бөлінбегендіктен, өттің қойулануына алып келгендіктен осындай жаңағы жалыптар пайда болады. Енді жаңағы мен айттым, тамақтану принципі дәл сол күйінше қалады жаңағыдай. Яғни өтті қоюланған адамдар, мысалы өтте егер проблема болатын болса, ең бірінші өздеріне сондай қағида қойып алу керек. Яғни ол адамдар кешкі асты алтыдан кейін жеуге болмайды деген ережені прям жаттап алу керек. Мен өзімнің пациенттерім уже маған үйренген. Олар мен осыны айтатынды біледі. Мен тұрақты күйде постоянно айтып отырамын, шаршамаймын. Және ол егер сол ережені сақтап, мысалы таңғы астын мөлшерін көбейтіп, кешкі асты азайтатын болса, өттің қоюлануы кетеді. Яғни әрине ол тек қана диетімен кетпейді, сонымен қоса дәрілер де қолданады. Ол кезде уже дәрілердің қолдану ерекшеліктері де әртүрлі болады. Егер тек қана өт қоюланған болатын болса, ол кезде онда өтті сұйылтатын және өтті айдайтын дәрілер қолдану керек. Көп жағдайда бізде мысалы адамдар тек қана өтті айдайтын дәрілер қолданып жатады. Бірақ қою өт, жаңа айттым, сұйықтық сияқты оның жүру қабілеті дұрыс болмайды. Сондықтан оны сұйықтық жағдайға жеткізіп алу керек, яғни сұйылтып алу керек, сонан кейін барып шығару керек. Және тағы үшінші қолданатын препарат, ол өт жолын ашу керек. Жаңа айттым ғой, мына ұзын түтікшені көрдіңіз ғой, сол үлкен түтікшенің саңлауын ашып, өттің жүруіне жол ашу керек. Сол кезде барып қоюланған өт сыртқа шыға алады. Түсінікті. Неке қымбатты көремен, егер де өт жолында белгілі бір сырқаттар байқалған болса, міндетті түрде түске дейінгі уақытта суға піскен етті немесе жұмыртқаны тұтынуға әбден мүмкіндік бар, өйткені өт жолда сол уақыттарда өте қатты қызметі жақсы болады. Ал кешқұрым сұйықтықтарды көп ішу керек болады. Оның ішінде сорпа немесе қазір енді қызанақ, қиярды көптеп алуға болады, мүмкіндік бар. Сондықтан сол сондай көкөністерден салат жасап жейміз. Дегенмен майонезсіз, майымен ғана өсімдік майын араластыруға болады. Және де айранды ішуге болады. Қолдың айранды ішуге дәрігер кеңес береді. Өйткені дүкеннің айрандарын тексерілгендерді тұтынуға болады. Мінекей, өте тамаша. Және де қымбатты көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Бүгін міне адам ағзасының ең бір зертханасы бола білген бауыр туралы айтып жатырмыз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, хабарласа берсеңіздер болады. Енді мына бауыр мамандардың айтуы бойынша, бауырда нерв клеткалары болмағандықтан бауырды ауырғанын сезу мүмкін емес деп жатады. Енді жалпы адамның сыртқы бет бейнесін қандай да бір осы белгілер байқала ма бауыр ауруының кездесе тұла бойында? Мысалы, маған келген пациенттер, мысалы, көп жағдайда менің оң жақ қабырға жағым ауырып тұр деп айтады. Солар, сол ауырсынуы бар адамдар, олар ойлайды, менің бауырым ауырып тұр деп ойлайды. Жаңа дұрыс айтып жатсыз, мысалы, міне мынау бауыры, жаңа оң жақ бөлігі, сол жақ бөлігі деп атырмыз, оның сыртында капсула болады. Өте жұқа пленка, да? Мысалы, малдың бауырында да, мысалы, сыртында пленкасын алып жатамыз ғой. Сол сияқты адамның да бауырының сыртын пленка. Яғни оны глисон капсуласы деп айтады. Глисон капсуласында ешқандай да нерв жаңағы окончаниялары болмайды. Сондықтан бауыр қаншалықта ауырып тұра берсін, сыртында ана капсула болғандықтан біз ауырсыну сезбейміз. Бірақ жаңа мен атап өттім, оң жақ қабырға жағымның асты ауырады десе, біз уже зерттеу жүргіземіз. Зерттеу жүргізген кезде міндетті түрде өт ауруларының жаңағы белгілерін көріп жатамыз. Бауыр аурулары болған кезде ешқашанда ауырсыну болмайды. Өт ауруларының аурулары болған кезде, ол кезде қабырғаның астының ауырсыну болады. Енді жаңа сіз айттыңыз, басқа қандай белгілер болуы мүмкін деп, иә? Бауыр ауруларының енді түрлері көп қой. Жаңағы бауырдың май басуы болады, хронический гепатит дейді,
сонан кейін цирроз ауруы, рак ауруы, ол аурудың түріне байланысты болады. Яғни жаң белгілері сол аурудың қандай ауру түріне байланысты. Мысалы, май басу кезінде көп жаңағы ауырсынулар болмайды, ешқандай белгілер болмайды. Ол кезде біз тек қана ультрадыбыстық зерттеу арқылы және қан анализдері арқылы ғана анықтай аламыз. Екінші хронический гепатит аурулары кезінде де көп ауырсыну белгілері болмайды. Цирроз ауруларында цирроз ол уже бауыр ауруының жаңағы үшінші стадия болып саналады, яғни бауырдың ішкі структурасын фиброздық ткань қаптап кетеді, яғни дәнекер ткани дейміз. Бауырдың нормальный клеткаларына қарағанда ішінде дәнекер ткани көп болғандықтан оның әрине қызметі де нашарлайды. Ол кезде бізде уже жаңағы әлсіздік болуы мүмкін, жаңа жүрек айыну болуы мүмкін. Сосын цирроз болған кезде бауырмен қоса көп жағдайда талақтың үлкеуі болады. Талақтың үлкеуі спленомегалия деп айтамыз. Яғни ол кезде портальдық гипертензия жаңағы белгілері де көріне бастайды. Яғни ішке су жиналуы да мүмкін, мысалы ішкерілуі мүмкін. Ол стадияларына байланысты болады. Рак ауруында да дәл солай жаңағыдай көбінесе әлсіздік, жүрек айыну, сондай сияқты белгілер басымырақ болады. Ал именно ауырсыну белгісі көп бола бермейді. Түсінікті. Енді мына бауыр ауруларына қазір оған да тоқталатын боламыз. Негізінен оның асқындырмау үшін не істеуіміз қажет болады, немесе асқынып кеткен жағдайда да қалай күтіну керек болады, оның барлығына да тоқталатын боламыз. Және де көрермен сауалдары бар екен. Сәлематсыздар ма, менің әкем циррозбен ауырады, бірінші екінші степен емдеуге бола ма, гепатит А, Б, С дейді. Так, цирроз печени жаңа айттым ғой, мен ең бірінші басынан бастап атап өтейін. Мысалы, бізде ең көп мысалы адамдардың ішінде көп кездесетін ауру ол бауырдың май басуы дедім, жаңа атап өттім. Бауырдың май басуы біз көп жағдайда адамдар жай ғана тек май басу деп қабылдап жатады, оны ауру есебінде қабылдамайды. Негізі бауырдың май басуы бірнеше стадиялардан тұрады. Бірінші стадия ол жай ғана май басу, ол тек қана ультрадыбыстық зерттеу кезінде ғана анықталады, қан анализдерінде өзгеріс болмайды. Екінші стадияда біз уже УЗИ-ден де көреміз, және қан анализдері деде өзгеріс болады. Яғни ол қандай анализдер десеңіз, ол печеночные пробы, яғни бауыр пробалары. Оның ішіне билирубин, АСТ, АЛТ, витамин В12 крет, және общий белок. Осы көрсеткіш, нағыз керек бес көрсеткішке анализ тапсырған кезде, олардың жоғарылауы байқалады. Яғни екінші стадияда міндетті түрде осы анализдер өзгереді. Яғни анализдердің өзгеруі бауырдың қызметінің өзгеріп жатқандығын көрсеткіші. Түсіндіңіз ба? Түсіндіңіз ба деп қояйын. Бірінші стадияда жаңағы жаровой гепатоз, яғни анализ нормальный болған жағдайда, ол кезде емнің жолы қандай дейсі? Емнің жолы тек қана диета. Яғни диета ол жаңағы қызыл етті қолданбау мүмкіндігінше. Яғни оған сиырдың еті, қойдың еті, яғни барлық қызыл еттер жатады. Яғни ол кезде қызыл етті кішкене мөлшерін азайтып, я болмаса мүлдем алып тастап, құстың етін қолдану керек. Басынамным құстың еті. Қалған жаңағы жеуге болады болмайды деген тамақтар жаңағы мен жоғарда айтап өткендей. Сонан кейін екінші стадияда уже и диета, и бауыр дәрілері қолданады. Егер осы екінші стадияда ем дұрыс қолданбаған болса, яғни екінші стадияны біз стеатогепатит деп айтамыз, яғни май басады, яғни оның үстіне воспаление, яғни қабыну процесі осылады. Сол қабыну процесін басу үшін бауырдың дәрілері қолданылады. Егер сол кезде ем дұрыс қолданбаған болса, яумаса кейде болады, пациенттер білмей қалады, ол кезде уже ол үшінші стадия циррозға өтіп кетеді.
цирроз жаңа айттым, ол цирроз, бауырын циррозы, ол уже дәнекер ткани ішінде өте көп шамадан тыс өсіп, фиброздық ткань дейміз, е? Фиброздық ткань өсіп, функционалдық жағдайы өте нашарлайды циррозының. Ну, циррозда, егер циррозға мысалы, жаңа айттым мен воспаление деп, е? Егер қабыну, ол гепатит деген сөз. Яғни, бауырды май басуға үстіне гепатит қосылатын болса, ол циррозды не избежать, цирроз міндетті түрде болады деген сөз. Яғни, цирроздың енді емі қазір қолданады ғой негізі, бірақ жалпы циррозды емде өте қиын. Бірінші, екінші стадияда, әрине, оны мамандар, гепатологтар жаңағы қолданады, в основном. Оны гепатолог мамандары жақсы білет, олар, солар жасау керек. Ал егер цирроз уақытында емі дұрыс жүргізілмеген болса, я ем дұрыс қонбаған болса, әрғарай уже рак ауруына айналып кету қаупы жоғары. Түсінікті. Ендеше біздің редакциямызға бейін сауал жолдаған көремен бар екен. Тамашалап алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Желіде 103 хабар. Менің есімім Жайна. Менің мынадай сұрағым бар. Менің апамның бауыры май басқан деген диагноз қойылды. Бұл қаншалықты қауіпті? Және оның емі қандай? Жауабын берсеңіз. Рахмет. Я біздің арнамызды жаңағына қосқан көремен болу керек, я? Өйткені міне бауырды май басу туралы айтып жатқанбыз. Енді бұның негізгі еміне тоқталсақ, я? Қалай емдей аламыз? Бауырды май басу, енді мен жаңағына айттым ғой, да, қайталай бермеймін. Жаңа бірінші, екінші, үшінші стадиялары болады деп, я? Бірінші стадияда жаңа айттым, ол тек қана диета. Яғни бірінші стадияда қан анализдері өзгермейді. Біз тек қана УЗИ-де оның тығыздығының артқанын көреміз. Яғни бауырды май басу ол УЗИ-де әртүрлі болып көріну мүмкін. Мысалы, жай ғана май басу болу мүмкін, қатты май басу мүмкін, ол жаңа дәрежелеріне қарай бөлінеді. Егер бауырды май басатын жағдай болатын болса, бірақ анализ нормальный болатын болса, ол кезде тек қана диета. Диета, яғни ол майлы тамақтарды қолданбау мүмкіндігінше, және дұрыс тамақтану. Дұрыс тамақтану, жаңа айттым, таңертен көбірек жеу, кешкі асқа көп тамақты қолданбаудың шараларын жасау керек. Және осы май, бауырды май басудағы бірден бір ереже, ең бірінші ереже, қызыл етті қолданбауға тырысу. Яғни сиыр еті, қойдың еті, ешкінің еті, даже жылқының етін көп қолданбаған дұрыс. Ақ ет дейміз, белое мясо, употребление белого мяса деп айтамыз. Яғни ақ етті, құс етін қолдану керек. Мүмкіндігінше құс етін қолдану керек. Егер анализде уже өзгерістер болып жатырса, онда ол кезде уже екінші стадия болып саналады, екінші степенде. Екінші стадиясында уже ол, біз жаңа айттым, диета жаңа айтау өткендей, и плюс еще оған бауырдың дәрілері қолданады. Қандай дәрі екенін, оны тек қана терапевт дәрігерлер ғана айтады, және ол неге показательдерге жауап, менің анализдің көрсеткіштеріне қалай анықталады. Мынадай дәрі ішіңіз, мынадай дәрі ішіңіз деп мен құқығым жоқ айтуға, енді жалпылама айтам, бауырдың дәрілері ол жаңа гепатопротекторлер дейді, бауырдың қан айналысын жақсартатын дәрілер, мысалы қазір ондай дәрілер өте көп қой, сондай дәрілер қолданатын. Себебі бауырдың май басуы кезінде ең бірінші жаңағы қан айналысы нашарлайды. Яғни оның тығыздығы артады, бауырдың тығыздығы артады, бауырдың ішіндегі ұсақ тамырлар тарылады, сонан кейін оның ішінде қан айналыс процесі нашарлайды. Қан айналыс процесі нашарлаған сайын оның структурасы да өзгере береді де, сонан кейін ол циррозға айналып кету қаупі жоғары болады.
Негізінен мына дұрыс тамақтанудың өзі көптеген аурулардың алдын алады, иә. Енді мына көптеген біздің жандар, көрермендеріміздің арасында да, иә, міндетті түрде дәрігердің кеңесіне жүгінгеннен кейін ғана барып, дәрі-дәрмекті пайдаланған жөн. Өйткені бір адамға әсер еткен дәрі келесі адамға әсер етпеуі мүмкін, ағзасына кері әсерін де беруі мүмкін. Сондықтан да міндетті түрде дәрігерге жүгіну қажет дейсіз. Түсінікті. Енді тағы бір көрермен сауал бар екен. Сәлеметсіздер ме? Менде тексеріліп шаршадым, барлық жерде тексертсем ештеңке айтпайды, бауырымда қал бар дейді, ол зиян емес дейді. Жылына бір рет тексертіп тұр дейді, бірақ жылына неше рет тексертем, өйткені ішім ысып ауырады, денеме кішкене дақтар пайда болады, енді қалай емдесем болады, айтыңыздаршы дейді. Так, енді қал деген сөздің өзі, енді мүмкін бұл пациент дұрыс түсінбеген болар енді. Қал деген сөз бізде медицинада көп қолданбайды. Менің түсінігім бойынша ол, мен мана айттым, бауыр аурулары диффуздық және ошақтық болып бөлінеді. Яғни диффуздық деген бауырдың структурасын бәрін тұтастай қамтитын ауру, а ошақтық деген ол бауырдың белгілі бір сегменті, яумаса белгілі бір бөлігінде ғана, бір жерде ғана орналасады. Ал диффуздық мына бауырдың бәрінде де болады. Мысалы цирроз ол диффуздық ауруға жатады. Жаңағы бауырдың май басуы ол да бүкіл бауырды қамтитын жаңағы ауру болып саналады. Және гепатит, яғни бауырдың қабынуы, ол да диффуздық процесс. А енді одан басқа жаңағы ошақтық аурулар болады, иә. Ошақтық деген ол белгілі бір түзінділер болады. Ол түзінділер бауырдың мысалы оң бөлігінде болуы мүмкін, сол бөлігінде болуы мүмкін. Бұл жаңағы бөліктерінің өзі бірнеше сегменттерге бөлінеді, иә. Сол сегменттердің қай сегментінде орналасқанына байланысты біріншіден. Ошақтық түзінділер ол мысалы оған жататын аденома деген болады. Аденома ол қатерсіз ісік ауруы, иә. Сонан кейін гемангиома деген бар. Гемангиома ұсақ тамырлардың бір жерде шоғырланып жиналуы. Сондай болуы мүмкін. Кисталар болуы мүмкін. Кисталардың өзі де бірнеше түрлерге бөлінеді. Яғни киста деген ол жаңағы капсуласы, сыртында капсуласы бар сұйықтық. Яғни ішінде сұйықтық болады. Аденома ол плотный жаңағы узел, яғни түйін. Ол түйіннің ішкі структурасында қатты ткань болады. Яғни кистаға айырмашылығы ол қатты ткань. Гемангиома ол жаңағы тамырлардың түзілісі. Тамырлардың бір жерде шоғырлануы ол жай ғана капиллярный болуы мүмкін, яғни ұсақ тамырлар болуы мүмкін. Ялмаса сол тамырлар бір жерге шоғырланып, ішінде каверна дейміз, кавернозная форма гемангиомы, яғни ішінде қуыстар пайда болуы мүмкін. Егер тамырлар шоғырланып, ішінде қуыстар пайда болатын болса, ол кішкене қауіптірек болып саналады. Енді жаңа кісі сұрап жатыр, оны қалай емдеуге болады. Оның емі негізгі жаңа ошақтық нәрсе. Мен өзім ойымша гемангиомаға ұқсайды айтуына қарағанда, қал деп айтуына қарағанда гемангиома шығар. Енді ол гемангиомалар, ол гемангиоманың мөлшеріне байланысты. Яғни ол кішкентай болатын болса, және орналасатын сегментіне қарай, мысалы жаңағы спокойные зоны дейміз, иә, мына бауырдың жаңағы тыныш зоналары ол мына бауырдың оң жақ бөлігі. Яғни 6-7, 8-ші сегменттерде ол жерде орналасатын нәрсе ол қауіп тудырмайды. Мына ортасына қарай, міне былай бұратын болсақ, мына жерде өт қабы орналасқан, иә, міне былай. Өт қабы орналасқан, бұл жерде жаңағы 3-ші, 4-ші, 1-ші сегменттер орналасқан. Сол сегменттерде орналасқан болатын болса, ол кішкене қауіптірек болады. Орналасқан жеріне байланысты. Және ол диаметріне, диаметрі мен структурасына байланысты. Егер диаметрі, мысалы, допустим, гемангиома дейік, жаңағы тамырлардың түзілісі 5 сантиметрден жоғарылайтын болса, ол кезде уже ота жасауға тура келеді, ол кезде біз хирургтарға консультацияға жіберіп жатамыз. Ал 5 сантиметрге дейінгі нәрсе, ол ешқандай да қауіпті емес.
ол гемангиоманың бары, елмаса басқа, мысалы, кистаның бары, ол ешқандай қауіпті болып саналмайды. Тек диаметрін жарты жыл сайын қаратып тұру керек. Егер өте кішкентай болса, мысалы, бір сантиметрге дейінгі гемангиомалар мен кисталар болатын болса, бір жылда бір лет қаратқан жеткілікті. Оны жаңағы уайымдап ешқандай қажеті жоқ. Киста деген диагнозды, мысалы, біз қойып жатқан кезде көп пациенттер үрей пайда болады. На самом деле ол қорқынышты емес, егер кішкентай болатын болса. Ал егер үлкен кисталар болады, эхинококковый киста дегендер болады, мысалы, эхинококк деген ол паразит қо. Оның сыртқы капсуласында ерекшеліктер болады, жай кистаға қарағанда. Жай кистаның капсуласы бөлек болады, эхинококковый кистаның капсуласы бөлек болады. Ол кезде эхинококковый кистаны не ғұрлым тезірек алып тастаған дұрыс. Ол кезде мөлшеріне де қарамайды. Егер анализбен эхинокок анықталатын болса, мысалы, біз өзейде, допустим, киста деп, эхинококковый деп жазамыз, сол кезде, жазған кезде анализ тапсырғанда эхинокок подтверждаться етсе, ол кезде уже мөлшеріне де қарамай, операция жасап алып тастауға тура келеді. Негізінен мына ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дейді ғой. Жылына мінекей осы бір аурудың белгілері байқалса, мінекей 6 айда бір рет немесе 1 жылда бір рет қаралып тұру керек. Дегенмен ауру пайда болмай тұрып, негізінен скринингтен өту қай уақыттарда барып тұрған дұрыс болады? Ну, скринингтің ішіне бауырдан жаңағы обследование өту қарастырылмаған негізі. Бірақ әр адам, біздің халқымыз соны түсіну керек деп ойлаймын, әр адам өзі үшін міндетті түрде жылына бір рет толық зерттеуді өту керек. Яғни ол ультрадыбыстық зерттеу, барлық қан анализдері, кеңес алып дәрігерлердің консультациясынан өту, ол әр адам үшін өзінің саналы түрде өзі қалыптастыратын жайт. Себебі көп жағдайда біз дұрыс тамақтанбаймыз, жаңағы темекі шегу, алкогольдік өнімдерді қолдану, осының бәрі де мысалы бауырдың жұмысына әсер етеді. Себебі мана мен айттым ғой, фильтрлік қызметі деп, бауырдың фильтрлік қызметі ол мысалы алкогольмен бірге енген улы заттарды ол өзінің бойынан өткізеді. Яғни улы заттың бәрін өзіне ұстап қалады. Сондықтан ол бауырға өте зиян. Ең бірінші құртылатын бауыр дейсіз. Да, ең бірінші әсер ететін бауыр. Сондықтан біз көп жағдайда дұрыс тамақтану деп әңгімемізді барлық дәрігерлер тамақтанудан бастайтын содан. Сонда мына бізде видеолар бар еді, мына ультрадыбыстық зерттеу видеолары, әдістері, өзіңіздің тәжірибеңізбен бөлісе отырып, мінекей айтып өтсеңіз, мынау. Енді қазір мен атап өтем, жаңағы өт ауруларының өзі, біз жаңа бауырдың ауруларын айтып жатырмыз. Өт ауруларының өзі өте кең жаңағы спектрлі аурулар. Мына видеода біз көріп тұрмыз полиптерді. Полип мына қолмен көрсете берейін. Міне мынау өт қабы, мынау қара болып тұрған өт қабы. Мына ішіндегі дөңгелек, міне мына образованиялар, міне осы образованиялар ол полиптар болып табылады. Яғни полип деген ол қатерсіз ауру. Яғни ол доброкачественное образование желчного пузыря деп айтамыз. Яғни бұл полиптар көбінесе өттің қоюлану салдарынан пайда болады. Бұл полиптардың тастардан айырмашылығы, ол полиптар қатер тудырмайды, бірақ өттің жүретін жолында кедергі тудырады. Яғни өт толыққанды ұлтабарға бөліне алмайды. Мынау бауыр ауруы. Яғни нормальный жағдайда бауыр бір тегіс болу керек болса, мында хронический гепатит белгіленіп тұр. Менде болған пациент бұл, бұның структурасында бір тегістік жоқ. Міне, бір жері ақ, бір жері қара, бір жері жаңағы күлгін түсті. Негізі нормальный жағдайда бауыр
тегіз күлгін түсті болу керек. Мынау простая киста печене, жаңа айттым ғо, мынау киста деген жаңа ішінде сұйықтығы бар түзіліс, не қарайып тұрған ол киста болып саналады. Бұл жерде кистаның размері онша үлкен емес, сондықтан жарты жылда бір лет динамикада қарап размерін өлшеп отыру қарастырылған. Түсінікті. Ага, рахмет. Енді мына Ақтөбеде алғаш рет 2016 жылы бауырды. Мынау образование печени дейді, аденома, иә? Міне, мына жерде өте жақсы көрінген. Аденома, мынау нормальный структурасы бауырдың, иә? Так, қазір. Міне, мына жердегі кішкене күлгін түсті түзіліс, бұл аденома. Аденома, ол да қатерсіз ісік ауру болып табылады. Яғни ісіктердің қатерлі қатерсіз емес түрлері болады ол. Мынау сол қатерсіз. Неге қатерсіз? Себебі бұның айналасында өзі жасаған кезде қан тамырлары жоқ. Міне, мына жерде екінші участок, бұл да аденома. Дөңгелек болып көрініп тұр, әне көзге апаны көрініп тұр. Бұларды тек наблюдение жаңағы айтқан, егер 5 сантиметрден асса ғана оперативті түрде алып тастайды, ал жалпы мынадай кішкентейлер ондай әсер етпейді. Мынау кәдімгі өт тас ауруы біздің любимый тема. Бізде халқымыздың арасында өте көп тараған, мына өт қабы қара, ішіндегі ақтардың бәрі кілең тастар. Бұны да от арқылы алып тастауға болады. Так, енді ол тастарға мен бөлек тоқтау өтен, себебі өт тас ауруы қазір халқымыздың арасында өте көп кездесетін болғандықтан, ол неден пайда болады дейсі ғой. Енді өт тас ауруы әрине дұрыс емес тамақтанудан пайда болады. Ол жаңағы майлы тамақтар, қуырған тамақтар. Газалған сусындардың өзі кіреді. Да, газированный напитоктар. Сосын қазіргі өте көп қолданатын фастфудтар. Балалар да қазір өте көп қолданатын, мысалы, фастфудтар. Сосын острый приправалар, ашы приправалар да. Солардың бәрі осындай тастардың пайда болуына алып келеді. Енді өт тас ауруы кезінде қандай белгілер болады дейсіз, иә? Қандай белгілер болады? Ол оң жақ қабырға астының ауырсынуы. Оң жақ қабырға асты ауырсынады. Ол тастың мөлшеріне қарай жай ауырсыну болуы мүмкін, қатты ауырсыну болуы мүмкін, кейде приступ береді. Яғни жедел түрде ол кезде көмек көрсететін жағдайларға дейін жетеді. Яғни бұл тастар өттің қоюлануы кезінде, мана кісі айтып жатыр, осырап жатыр да, өт қоюланды деп. Егер сол өт қоюланған кезінде ем дұрыс жасалмаған болса, яумаса мүлде емделмеген болса, ол қоюлана келе ішінде тастар пайда болады. Ол тастардың мөлшеріне қарай үлкен тастар, орташа тастар және кішкентай тастар болып бөлінеді. Кішкентай тастар ол 5 мм-ден төмен тастар. Міне, мысалы, осы видеодағыдай ұсақ-ұсақ тастар, олар 5 мм-ден төмен тастар болып саналады. 5 мм-ден 3 мм, ой, 5 мм-ден 3 сантиметрге дейінгі тастар орташа тастар, онан кейінгі жоғары тастар 3 сантиметрден олар үлкен тастар болып саналады. Яғни біз ойлаймыз, например, тас неғұрлым үлкен болса, неғұрлым көп болса, ол қауіпті деп. Негізі олай емес. Себебі мана көрсеттім ғой, өт қабы өт жолына өтеде, өт жолының диаметрі ол бар болғаны 5 мм нормада. Егер тас үлкен болса, мысалы 1 сантиметр дейік, 1 сантиметр елмаса 2 сантиметр дейік, сондай тастар болатын болса, ол кезде ол мына өт жолына қауіп тудырмайды. Егер 5 мм, мысалы мынаның диаметрі 5 мм дейік, осыдан кішкентай тас болса, допустим, 2-3 мм, оның мына өт жолына өту қауіпі жоғары болады. Яғни окклюзия дейміз, окклюзия деген сөз, мына өт жолына тас өтіп кетеді де, осы жерде тіреліп қалып, ол жедел приступ вызывать етеді. Түсініңіз ба? И сондықтан біз мынандай, именно осындай тастарды біз көрген кезде,
көп жағдайда қауіпті деп ескертіп, оларды тезірек алудың жолдарын қарастырамыз. Себебі ұсақ тастарды алған кезде олар өт жолына өтіп кетсе, өт жолының ішіндегі тастарды алу өте қиын. Себебі өттің ішінде тұрса, ол лапароскопический түрде өтпен бірге алынат тастар. Ал егер өт жолына өтіп кетсе, өтті бөлек алу керек, өт жолындағы тастарды ауыз арқылы бөлек алады. Сондықтан ондай қиындықтарды көрмес үшін, егер мысалы осындай тас анықталып жатса, және тастар ұсақ болып жатса, асқынулар болмас үшін, сол үшін дер кезінде алған дұрыс. Және мысалы кей кездерде болатын, кейбір адамдар көп сұрайды менен адамдар. Мысалы, бір адамда неге тас баяғыдан бер бар, көп жылдан бері жүр, олар неге ауырмайды? Жаңағы ол жауабым жаңағыдай. Егер тас үлкен болса, ол қауіпті емес. Қауіпті емес. Тек қана кішкентай тастар көп жағдайда қауіпті болады. Бірақ енді біздің тамақтануымыз көп жағдайда дұрыс болмай жатады. Майлы тамақ көп жеп қойып жатады. Ол кезде өттің бөліну қабілеті жоғарылайды. Яғни майлы тамақ жедіңіз, өттің жиырылу қабілеті көбейеді де, үлкен тас болсын, ұсақ тас болсын, оны аузына қарай тіреп тастайды. Яғни шейкеге қарай. Өттің аузына қарай тіреп тастаған кезде, ол кезде ауырсыну болады. Адам құсады, оң жақ қабырғаның асты ауырсынады. Арқаға қарай берілуі мүмкін кейбір пациенттерде, мысалы, жүрек айнуы болуы мүмкін, ащы дәм келуі мүмкін деген сияқты. Сосын іште вздутие, яғни іштің кебуі кебіп кетеді іш көп жағдайда. Түсінікті. Өте тамаша айтып өттіңіз, Меруерт Алтынбайқызы. Өте құнды ақпараттарыңызға рахмет. Енді мына 2016 жылы Ақтөбеде алғаш рет бауырды алмастыру отасы жасалды. Енді қазіргі жағдай қалай? Мамандар жеткілікті ме негізінен? Бұл ота енді балаларға да жасалынады ма? Енді бұл сұраққа мен әрине терапевт маманы, ультрадыбыстық маманы болғандықтан мен хирург емеспін, яғни ол неде салада жұмыс істемегендіктен дәл ақпарат мен айта алмаймын, бірақ трансплантация жасалды, өзімізге белгілі Досқалиев ағамыз жасады. Енді қазір дәл қазір ондай хабарды естіген жоқ, біз дәрігерлердің арасында ондай хабар бізге өте тез естіледі. Әрине, ондай операция жасау мүмкіндігі болып жатса, әрине, бізге өте жақсы. Бірақ ол операция өте көп қаржыландыруды қажет етеді. Ол бәрімізге де белгілі. Сондықтан мен ол сұраққа көп жауап бере алмаймын. Ол өте дамыған елдерде, өте дамыған клиникаларда жасалатын шығар. Но біздің Ақтөбеде тек сол бір ғана рет болды. Түсінікті. Енді мына бауыр ауруларының түйдейдерлік жұқпалы түрлерде болады. Тіпті мына ауа арқылы да берілетін түрлерде болады. Соған тоқталсаңыз. Ну, ауа арқылы емес, ауа арқылы берілетін түрлер болмайды. Жаңа мен айттым, хронический гепатит деп, е? Хронический гепатит ол А, Б, С, Д деген түрлері болады. Яғни ол в основном жаңағы сары ауру деп айтып атамыз ғой. Болезнь Боткина или сары ауру деп, е? Көп жағдайда жаңа антисанитарлық жағдайлар кезінде пайда болатын ауру, ол бауырдың қабынуын алып келеді, яғни жедел түрде бауырдың клеткалары, мана айттым, гепатоциттер ісініп, соларда жаңағы қызметі нашарлайды. Яғни манағы айтқан анализдерде жедел түрде өзгерістер болады, 2 есе, 3 есе көтеріліп кетеді. Сондықтан хронический гепатит ол инфекционный ауруға, то есть жедел гепатит инфекционный ауруға жатады. Ал хронический гепатитті біз в основном жаңағы маркеры вирусного гепатита деп айтып жатамыз, анализ тапсыртқызып та. Сол маркерларға байланысты, ол титр маркердің жаңағы титріне байланысты, ол жаңағы острая фаза, подострая фаза деп бірнеше фазаларға бөлінеді. Ол енді мамандар, в основном инфекционистер айналысады ол аурулармен.
түсінікті. Енді жүлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгін бізде студияда қонақта болған жоғары санатты ультратыбыстық зерттеу дәрігері Орынбаева Меруерт Алтынбайқызы. Жұмысыңызға толағай табыс тілейміз. Біздің көрермендеріміздің сауалына да өте мардымды жауап бере білдің, және де құнды ақпараттарыңызбен пайдалы кеңестеріңізге рахметімізді айтамыз. Ендеше, қымбатты көрермен, мінекей желіде жүзіш бағдарламасы осымен тәмам. Сіздермен бірге болған мен Айбану Байна. Жүріңіз жайнап, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.